Құрметті көрермен, оқу залына қош келдіңіз. Бүгінгі оқылатын кітап Кәмшат Бекжігітованың «Ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгерт» кітабынан. Өмірің өз қолыңда. Барлықтарыңызға таныс бір қызықты айтайын. Айтпайын десем, келіп жатқан хаттар айтпасыма қоймады. Жұмысы жүрмей, жолы болмай, өмірде көп қателік жасағандар әбден шаршаған кезде не істейді? Құмалақшы, балшы іздейді. Жолын ашқызып, бақытқа кенелгісі келеді. Адаспаңыздар, бұл жалқаудың ісі. Және өзіңді өзің алдау ғой. Олар қалағанының бәрін біреу дайындап бере салса дейді. Немесе, балгер жақсы айтса, солардың сөзімен өздерін алдайды. Мәз болып. Жаман айтса, түк те ашылмайды. Түкте дұрыс айтпайды екен дейді. Тағы да айтам, адаспаңыздар. Алладан кейін өміріңіз тек өз қолыңызда. Дайын еш нәрсе жоқ. Білім алыңыз. Алған білімді күнделікті өмірде пайдаланыңыз. Тіпті дүние жүзіндегі ең мықты психологты жалдап, 24 сағат тыңдасаңыз да, өзіңіз еш нәрсе жасамайынша түкте өзгермейді. Сондықтан балшы, көріпкел, жол ашқыш іздемей, кітап оқып, білім алып, өсіңіз, алған білімді күнделікті өмірде пайдаланыңыз. 110% кепілдік берем. Сонда ғана жетістікке, жеңіске, бақытқа қол жеткізесіз. Содан кейін бақытты болу үшін, немесе қандай да бір жетістікке қол жеткізу үшін көп адамдар ойлайды. Ақша керек, таныс керек, бай әке-шешең болу керек деп. Немесе байдың баласы ғана бай болады. Мұғалімнің баласы мұғалім, шаруаның баласы шаруа болады. Әнші болуды тіпті армандамай ақ қояйын дегендей. Бірақ бұл қате пікір. Себебі бақыт пен үлкен жетістікке қол жеткізу үшін ең бірінші ниет керек. Содан кейін ой мен сөзді өзгерту керек. Ары қарай әрекет жасау керек. Ал осының барлығы дұрыс және үйлесімді болу үшін білім алу керек. Білім алу керек және білім алу керек. Тіпті тал бесіктен жер бесікке дейін. Тағы да бір қате пікір. Жағдай жоқ. Мүмкіндік жоқ. Сәті келгенде болмаса қазір қайдан. Уақыт жоқ. Қолым тимейді деген сияқты бәріңізге таныс пікірлер қалыптасқан бізде. Есіңізде болсын, өзіңіз сәтін салмайынша, сәтін салған кез еш уақытта ешкімге болмайды. Жағдайды мүмкіндікті жасаймын деп жүргенде, өзіңізге берілген мүмкіндіктерден айырылып қалуыңыз мүмкін. Ыңғайлы уақытты күтіп жүргенде, уақыт қалай зымырап өтіп кеткенін байқамай да қаласыз. Уақыт ешқашан артқа қайтпайды. Оны менен жақсы білесіз. Бұған бір ғана жауап, шын ниет болса, бәрін жасайсыз. Ал ниет жоқ болса, осындай сылтаулар мен себептер көбейген үстіне көбейе береді. Сондықтан ойланыңыз. Енді осының барлығына шынайы өзімнің және менен сабақ алған адамдардың өмірінен мысалдар келтірейін. Әл есімде. Сол күйзелістемін. 2014 жылдың қаңтар айы. Туған жеңгеммен WhatsApp арқылы хат жазысып отырмыз. Жеңгем, мне надо самооценку поднять. Яғни, өз-өзімнің бағамды көтеруім керек дейді. Шыны керек, өмірімде естімеппін. Не сөз екенін түсінбегендіктен, самооценка деген не деп сұрап едім. Полюби себя деген Луиза Хейдің орыс тіліндегі кітабының суретін жіберіпті. Полюби себя. Өзіңді жақсы көр. Содан, самооценка дегенді орысшадан қазақшаға салып аударсам, өзін-өзі тұжырымдамасы деп шығады. Сондықтан, білім алып, барлығын толық түсінгеннен кейін жалпақ тілге салып, өзін-өзі бағалау деп аударып алдым. Ал енді шындарыңызды айтыңыздаршы. Бала кезімізде кім бізге сен өз-өзіңді жақсы көруің керек деп айтып еді?
Мен өзімді айтайын. Маған өмірімде ешкім, Кәмшат, сен өз-өзіңді жақсы көруің керек. Немесе адам өзін жақсы көру керек дегенді айтпапты. Сабақты жақсы оқысақ, үй түрлігін жақсылап істесек қана. Ой, молодец, менің қызым ақылды, маған тартқан дегенді анда-санда еститінбіз. Мен балалық кезді есіме алсам, бәріміздің ата-анамыз пәленшенің қызын қараш, таңертен сиырын айдап бара жатыр. Біреудің қыздарына, баласына қарасаң осы деп, ылғи елдің балаларын мақтайтын. Мектепте бір нәрсе болып, мұғалім шақыртса, өз балаларын жерден алып, жерге салатын ата-аналар да бар еді. Үйдегі бар дәндіні елге беретін, бар жақсыны қонақтың аузына тығатын. Қалаған ойыншықтарымызға, киімдерімізге өмірі қолымыз жетпейтін. Мұндайды алғымыз келетінін айтпайтынбыз да. Өмірі ақша сұрамайтынбыз. Себебі ақша жоқ деген ұғым кішкене күнімізден түпкі санамызға сіңіп қалған екен. Одан кейін әке-шешенің қабағына қарайтынбыз. Елдің сөзі, елдің көз қарасы деген тағы бар. Қарап отырсаң, өзінің емес біреудің өмірін сүрген дейміз. Өзімізге емес үйдегілерге біреуге ұнайтынды жасайды екенбіз. Мектеп бітірген кез бен отбасылы болған кездерді айтсаң, мұндай нәрсе өте көп. Әрине әркімнің үйіндегі қарым-қатынас әр түрлі. Оны мен айтпасам да, өздеріңіз естеріңізге түсіріп, жақсы біліп отырсыздар. Мұның жақсы жағы көп. Біздің қонақ жайлығымызды, кіші пейіл, кең пейілдігімізді, қазақи тәрбиемізді білдіреді. Мұндай қазақы тәрбиенің қаншалықты жақсы екендігі туралы мен жазып отырмаймын. Себебі көп деген ұлы адамдардың жазып кеткендері бар, қазір де айтылып жатыр. Мен бәрін құптаймын, тыңдаймын, керек жерін аламын, үйренемін, балаларыма үйретемін. Дегенмен осындай тәрбиенің біздің өмірімізге кері әсерін тигізген жері жоқ емес. Қандай зиянын тигізді деп ойласаңыз да, сізге тәрбие берген ата-ананы кінәлап, оларға қарсы шығудан аулақ болайық. Ешқандай ата-ана баласын жаман болсын, бақытсыз болсын демейді. Ата-ана деген өмірдегі еш құндылыққа бергісіз қымбат жандар. Қазір қолыңызда барда сол ата-анаңыздың қадірін біліңіздер. Әркім өзінің көрген білгенін өзіндегі барды береді. Олар өздері не көріп өсті, соны шамалары келгенше бізге берді. Одан кейін ол кезде заман басқа, ол заманның баласы біз де басқа едік. Ата-анамыздың әңгімесін тыңдасақ, олардың балалық шағы, тәрбиесі тіпті басқа екен. Міне, сондықтан шығар, менің өзіңді жақсы көр деген сөзді өмірі естімегендігім, себебі ата-анама ешкім олай үйретпеген. Өзім алғаш оқығанда, ақмақ па, өзін жақсы көргенін істеп, таң қалып күлген едім. Осы жан тану әлемімен танысқалы ата-анама, өзіме, адамдарға деген махаббатым секунд сайын артуда. Тіпті өзіме жамандық ойлап тұрған адамдарды да жақсы көруді үйрендім. Жүректе тек махаббатқа қана орын болу керек екен. Содан әлгі өмірімде естімеген екі сөз күні-түні миымнан шығар емес. Телефондағы интернеттен Google арқылы іздеп көрдім. Луиза Хей деп тергенім сол еді. Аффирмация деген тағы бір жаңа сөз шыға келді. Аффирмация деген ерді оқып, басқа әлемге кіріп кеткендей болдым. Түк түсіне алар емеспін. Кітапты қолыма алып, оқу арман қайналды. Ол кезде менде кітап тұрмақ, нанға ақша жоқ еді. Кітап дүкенін іздеп шығып, үйден 7-8 аялдама жүрген соң таптым. Кітаптың бағасы 850 теңге. Күндіз-түні ойлайтыным, сол кітап және жаңағы 3 сөз. 3 апта бойы күнде кітап сататын дүкенге жаяу барып, кітаптың 1-2 бетін ашып көріп, қайтам. Кейін менде осы кітапты алып оқысам, менің өмірімде өзгеріс болады деген сенім пайда болды. Бар арманым кітапты алу.
Бір күні, әдеттегідей үйден кітап дүкеніне шығуға дайындалып жатқанда, туған ағам келіп қалды қонаққа. Үйдегі әрқайсымыздың қолымызға 100 доллардан берді. Сонымен қалтамда 400 доллар. Тойып, тамақ ішетін болдым деп емес, кітап алатын болдым деп қатты қуанғаным есімде. Қыстың күні 3 апта бойы жаяу кітап дүкеніне күнде барғанда, менде кітапты алып оқу деген үлкен ниет бар еді. Алла ағам арқылы ақша беріп жіберіпті. Міне, ең бастысы ниет болса, нақты не керегін білсеңіз, қолыңыздан келген әрекетті жасасаңыз болғаны. Қалғанын Алла ниетіңізге қарай береді және барлығын өзі реттейді екен. Ал құрметті тыңдарман, келесі бөлімдерді тыңдау үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Қарағаныңыз үшін көп рахмет.